Шымкентте Зетті зейнеткер орталығында өнегелі ұрпақ атты кездесу өтті. Аталған шараға шығармашылық одақтың әншілері мен ақындары қатысты. Кездесу жайлы толығырақ сюжеттен көріңіз. Бұл кездесу зейнеткерлерің жанының саулығына көмектесетін жақсы құрал. Тазалық жұмыстарын жасауда еш естен шыққан емес. Себебі бұл жерде тек қана адам денсаулығы ғана емес, жан саулығы да басты назарда, дейді мекеме директоры. 70 орындық 10 күн тегін ем-дом қабылдайды. Әр 10 күннің кейін, келімнен кейін міндетті түрде 2-3 күн санитарлық тем болады. Тазалық күндері сол күн міндетті түрде ғимараттың іші, сырты, ауламыз толық тазалық жұмыстарына жүргізіледі. Демалушылармен етене сырласып, түрлі тақырыпта сұхбаттар жүргізілді. Бұл басқосу зейнеткерлерге рухани жағынан азық беріп жатыр, дейді шара қонақтары. Осында келіп демалып атқан, осында келіп денсаулығын түзеп атқан адамдардың тек қана тәнін емес, рухани азық беріп кетсек деген ойда келіп отырмыз. Жалпы халықпен осындағы демалушылармен кездесіп, етене араласып, сұхбаттасып, олардың қандай сырлары бар, қандай ойлары бар, осы мекеме туралы, жалпы еліміз туралы, келешек туралы, ұлт тәрбиесі, бала тәрбиесі, руханиятымыз туралы, міне осындай бір оймен келіп отырмыз. Осылардың барлығын жиынтықтап, кейін бізге солардың барлығы өлеңімізге арқау болады деп ойлаймын. Жазуымызға да арқау болады деп ойлаймын. Шара қатысушылары мен орталық зейнеткерлері тән мен жан саулығына байланысты сөз өрбітті. Әуелеген әндер шықалып, сырлы өлеңдер оқылды. Фариза Елсер, Нұркен Жалбиев, Бауыржан Рүстембеков, жаңалықтар.